Армысыздары 24 кезет арнасында ел не дейт бағдарламасы. Ең қызықты ерекше жаңалықтар сіздер үшін. Сіздермен бірге Юлия Кушнарева осанды көретіндеріңіз. Өлшемі жоқ өнер туындылары. Лондондағы көрме ешкімді бейжай қалдырмайды. Ұйқына алмастырған күлкі. Шымкент тұрғындары көңіл көтерудің жаңа түрін тапты. Судан құрғақ шыға аласыз ба? Туристерге арналған жаңа көлік. Қазіргі заманда адамдарда қандай да бір жаңалықпен таң қалдыру мүмкін емес. Ал егер бұл әңгіме өнер туындыларына қатысты болса, тіптен қызықсыз дерсіз. Бірақ Лондон қаласындағы соңғы көрме ешкімді бейжай қалдырмайды. 2200 шаршы метрге 7 бірдей танымал сәулет компаниясының туындылары қойылған. Осы мақсатта 6 елдің таңдаулы шеберлері күні-түні тер төкті. Корольдік өнер академиясында орналасқан ерекше көрме жайында тілшіміз баяндайды. Әлсіз жарық сәулесі, бамбук бұталары және сауыр ағаштың жұмсақ иесі. Бұл атақты жапон дизайнері Кенго Куманың қиялынан туған дүние. Шеберді шабыттандырған жапон салтында жиі кездесетін ладан шөбінің түтіні екен. Кенго өз еңбектерін екі залға орналастырды. Ол жапон минимализмінің үздік дәстүрі бойынша өз жұмысын өте нәзік және құбылмалы етіп жасауды жоспарлаған. Нәтижесінде бамбук ағашының керемет иісін байқауға болады. Бірінші залда жапон бал қарағайы хинокидің иісі аңқыса, екінші залда еденге төсейтін сабан төсеніш татамидің иісі шығады. Кенгода бөлек, мұнда төрт құрлықтың ең үздік сәулет компаниялары еңбектерін қойды. Әрбір өнер туындысының өзіндік құпиясы мен құдірет күші бар. Көрмедегі еңбектерді жай ғана көріп шығу жеткіліксіз. Оларды сипап қарап, дауыс мен иісін сезу арқылы керемет рухани күш алуға болады. Мұндағы кез келген бұйым адам дүниетанымын айтарлықтай кеңейтіп, жаңа деңгейге көтереді. Архитектура дегеніміз өмірдің барлық қырын қамтитын ажырамас дүние. Ал біз оның бір бөлігіміз. Алайда осыны ескере бермейміз. Сондықтан шеберлерге шығармашылығын шыңдап, сезім қылын шертетін үздік нәтижеге жетуді міндеттеп отырмыз. Көрме орналасқан ғимараттың үлкендігі сондай тамашалауға келгендер адасып кетуі мүмкін. Алайда олардың өнер туындыларына деген қызығушылығы еш кемімейді. Себебі мына бамбук тақталары сізді таңғажайып лабиринтпен алып жүреді. Сол арқылы тұтастай қабырғаны алып тұрған айнаның жанынан бірақ шығасыз. Бұл ғажап туындының авторы Қытай шебері Ли Ксяодонг. Сәулет өнері академиясының профессоры Ли барлығын жеке шеберханасында жасайды. Бір қарағанда қарапайым бөлмеде тұрған сияқтысың. Алайда бұл бөлме емес. Бар болғаны ағаш конструкторлар. Лабиринтке кіргенде өзіңіздің мұражайда жүргеніңізді ұмытып кетесіз. Тіпті қабырғалардың өте биік және төбесі жоқтығына да мән бермейсіз. Бір сөзбен айтқанда таңға жайып лабиринт. Көрме жетекшісі Кейт Гудвиннің айтуынша, әу бастағы мақсат көрмедегі жұртты өзге әлеммен таныстыру еді. Кейбір туындылар көрерменін өзге өлшемдерге алып өтеді. Тіпті мына дүниемен байланысын үзеді. Ал сырттағы дүние сізді мүлдем қызықтырмайтын болады. Кейбір еңбектерді ұстап көру арқылы олардың құдіретін сезінесің. Ал кейбірі өзге әлемге жетелеп, адам баспаған кеңістікке алып шығады. Айта кетейік, осынау теңдессіз дүниені Чили елінің сәулетшілері жасады. Олардың жұмысын қарау алаңы деп атауға болады. Ең жоғары қабатымен серуендесеңіз, Корольдік өнер академиясының тіл жетпес сұлулығына тәнті боласыз. Сонымен қатар ол жерге бағаналарда жасырылған арнайы брама баспалдықтар арқылы өтуге болады. Жалпы айтқанда, көрме алып аумақты алып жатыр, және кез келген адам оған бас сұқпай айналып өте алмайды. Кез келген туынды өмірдің әр кезеңінен сыр шертіп тұрғандай. Сонымен қатар қала мен даланың құдірет күшін өнер арқылы суреттей білген, лайықты баға алады деп сенеміз. Португалиядан келген Эдвард Соу де Моура Корольдік академияға екі ірі бетон қақпасын алып келді. Олар көрме залдарын бөлген ағаш ойықтардың формасын мүлтіксіз қайталауда. Тіпті ең ұсақ деген жерлерінің өзі айнаға тесіз көшірілген. Ал көрмеге келушілер туындыларды түпкі сырына қанша үңілсе де, шебердің ұшқыр қиялын ұға алмайтынын айтады. Менің ойымша кез келген шебер өз сезімі мен ойындағы дүниесін жеткізгісі келеді. Оны түсіну өте қиын. Мұндай керемет көрмені ұйымдастыралам деп ешқашан ойламаппын. Осыны өнер құдіретінің сырына үңілгіңіз келсе, 6 сәуірге дейін Лондонға асығыңыз.
Елдегі қызықтарға оралайық. Шымкент тұрғындары көңіл көтерудің жаңа түрін ойлап тапты. Олар енді түн ортасында белгіленген жерде бас қосып, әр түрлі сұрақтарға жауап іздейді. Жауап іздейді сөзін тура мағынада түсіну керек. Жеңімпаз атану үшін топ мүшелеріне қараңғы көшелерді кезуге тура келеді. Ал жарысқа қатысушылар жас ерекшелігімен қызмет деңгейіне бөлінбейді. Яғни кәсіпкер де, студент те, тіпті мемлекеттік қызметкер де ойынша таналады. Бұл команда дұрыс жауап берген үшін алғашқы құпия ақпарат алды. Ал жеңіске жету үшін дәл осындай 5 жұмбақты шешу керек. Басты талап – шапшаңдық пен өткірлік. Сонымен қатар өзге де топтармен бәсекеге қабілетті болу керек. Жарысқа қатысушылар бұл жұмбақтың шешімін қалалық цирктің жанынан тапты. Алайда бұл ең жеңіл тапсырмалардың бірі саналады. Себебі жауаптардың көп жағдайда өте қорқынышты және қолайсыз жерлерден іздеуге тура келеді. Бұл ойынды жергілікті тұрғындар барлау деп атап кеткен. Ал оны Шымкентке келген Ольга Важлаева есімді азаматша. Ол шытырман ойынмен бірнеше жыл бұрын Мәскеуде танысқан. Бірден қызығушылық оянып, ережесін терең зерттеумен айналысыпты. Айта кетейік, Ресей астанасы барлаудың туған жері болып есептеледі. Сөйтіп Ольга ойында оңтүстік өңірге келеді. Біздің жобамызға 18-ден асқан кез келген адам қатыса алады. Тіпті әкесі мен баласы бірдей ойынға араласқан сәттерде кездеседі. Бүгінгі ойынға 100-ге жуық қала тұрғыны қатысты. Олардың арасында студенттер, банк қызметкерлер және басқа да сала мамандар бар. Солардың бірі Айгерім Қуатбекова. Ол күндіз банк қызметкер болып жұмыс жасаса, түнде құндыздар тобының белсенді мүшесіне айналады. Мұнда денең де шынығады, басың да жұмыс жасайды, ал жас деңгейіне шектеу жоқ. Қаржы қызметкерлерінің тобы бұл жолы тек екінші көрсеткішке ие болды. Ал студенттерден құралған команда жеңімпаз атанды. Игі бастама бұнымен бітпейді. Ұйымдастырушылар тартысты да қызықты ойын түрін дәстүрлі өткізуді жоспарлап отыр. Келесі бас қосу тура бір айдан кейін болады. Су бетімен жүру адамзаттың бұрыннан келе жатқан арманы. Алайда қарапайым физика ережелерінің өзі бұл талпыныстың бекер екенін дәлелдеп бере алады. Біреулер қайық бар ғой деуі мүмкін, бірақ оның өзі адамның барлық қажеттілігін қанағаттандыра алмайды. Осы мақсатта адамдар жаңа көлік түрін ойлап тапты. Бір қарағанда ол серфингке арналған тақтайшаны еске салады, немесе ескекті. Қысқасы, судан құрғақ күйде шығудың жолын тамашалайық. Табиғат анаға жететін шебер суретші жоқ. Оған дәлел ретінде көз алдымыздағы мінсіз пейзажды айтуға болады. Қайыққа отырып ап, шетімен шегі жоқ теңізбен саяхаттай бергің келеді. Бірақ осындай керемет бейнені бұзуға ешкімнің дәті бара қоймас. Ол үшін астымыздағы қайығымызды ескекті серфингке алмастыруға тура келеді. Я, құлаққа түрпі тиюі мүмкін, бірақ серфингтің бұл түрі су бетімен қозғалудың тамаша әдісі. Мәселен, еріктілер дәл осылай сермелік нүктесінен Хелкей мұздығына дейін жүріп өтті. Бұл жерде арақашықтықтың 100 шақырымға жоқ екенін атап өту керек. Осы шараның белсенді мүшелерінің бірі Джулиет Бол қозғалыстың жаңа түрі қызықты екенін айтады. Біздің ең басты мақсатымыз ескекті серфингтің тиімділігін көпшілікке көрсету. Өте ыңғайлы. Сонымен қатар шағын формасы арқылы сөмкеңізге оңай сыйып кетеді. Бір қарағанда сабсерфинг өте ыңғайлы және жеңіл спорт түрі сияқты. Ал шын мәнінде бірталай күш пен шыдамдықты қажет етеді. Яғни тақтайшаны қалаған жағыңа бағыттау үшін барлық бұлшық етіңді жұмыс істетуің тиіс. Джулиет Бол Гренландия теңіздерімен саяхаттау арқылы 5000 ақш доллары көлемінде пайда тапқан. Ол жиналған қаржыны оңтүстік Африкадағы спорт арқылы даму қайырымдылық қорына салды. Нәтижесінде Джулиет осы өңірдегі мүмкіндігі шектеулі жас адамдарға серфингтің қыр-сырын үйретуге мүмкіндік алды. Сонымен қатар жүзу мен жағажай волейболынан шеберлік көрсетті. Гифт пен тобын серфингке қызығушылық танытып жүрген жастардың бірі. Ұстаздарының нұсқауы бойынша олар алдымен іштерін тартып, тізелеріне күш салмауы тиіс. Бұл суда тепе-теңдікті сақтап, құлап қалмауға көмектеседі. Бірнеше жаттығудан кейін жүзуге рұқсат беріледі. Ескекті серфинг гринд үшін жаңа спорт түрі болып табылады. Сонымен қатар бос уақытты тиімді өткізудің тамаша әдісі дейді. Кейптаундық еріктілер ескекті серфингпен мұхитта, өзенде не өзге де су қоймаларында көңіл көтереді. Сонымен қатар қалашындағы су арықтарында жаттығу жұмыстарын жасайды. Бұл спорт түрі тек денсаулықты шынықтыру үшін десеңіз, қателесесіз. Ескекті серфингтен қомақты жүлдесі бар, әртүрлі жарыстарды өткізіледі. Саб серфингтің ең басты айырмашылығы деп, толқындарсыз ақ қозғала алатынын айта аламын. Сондықтан сонымен ашық теңізде де, өзенде де тіпті су қоймаларында да айналысуға болады. Сонымен қатар су бетімен тақтайша арқылы қозғалған сәттегі әсер ерекше, яғни теңізді әртүрлі қырынан көре аласыз. Саб серфинг тек Кейп Тау тұрғындарының сүйікті спорт түрі емес. Қазір онымен Жапония, АҚШ, Австралия және Еуропа елдерінде белсенді шұғылданады.
әлемдегі ең қызықты жаңалықтардың реті осындай болды. Біз сіздермен қоштасамыз. Келесі топтамада кездескенше аман сау болыңыздар.